Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Меруерт. Достар, 97% адам мені без подписки көреді екен. Сол адамдар арнаға тіркеліп, лайктарыңызды бассаңыздар, мені қолдағандарыңыз болады. Демек, сіздерге айтарым, мені қолдай кетіңіздер. Бүгін «Қарапайым семьяның» соңғы бөлімі. Аз еще так бұл видео, сондықтан кешірім сұраймын. Көп видео шықпағаны осыдан. Соны көріп, менің көңіл күйім түсіп кетті. Сондықтан тез тез подписаться етеміз. Мына қыз не істеп жүр? Оянып жүр ма? Ал жүр, қызым, қызым, қызым. Мамалар келді. Кеттік, мамаларды күтіп алайық, сосын мен ұйықтайын. Ал, мам, біз келдік. О, қызым, папа, мама, сіздер істеуіңіз, мен ұйықтаймын. Пока, достар, всем пока.